Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері күнделікті оқыс оқиғалармен бетпе-бет келіп, өмірлерін өлімге тігеді. Олардың қызметтегі әрбір минуты бағалы, өйткені апатты жағдайда екінші адамның өміріне араша болады. Солардың бірі Төреғали Үркімбаев. Ол қала әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Құтқарушылар күнімен барлық қаланың құтқарушылары шын жүректен құттықтаймын. Жалпы мен бүгін қала әкімінің атынан алғыс хат алып отырмын. Бұл уақытта біз қала әкімшілігімен төтенше жағдайлардың алдын алу жою бойынша тығыз жұмыс атқарудамыз. Көптеген іс-шаралар атқарылып жатыр. Салтанатты іс-шарада оқыс жағдайда жанқиярлықпен қаза тапқан жандардың еңбегі еленіп, оларға тағзым етілді. Сондай-ақ олардың бауырлары мен жақын жандарына арнайы сыйлықтар табысталды. Шара барысында құтқарушылардың өмірі мен қызметтік бабы ұштастырылып, сахналық қойылым қойылды. Мұнда адам өмірі үшін басын қатерге тіккен азаматтың өмірі суреттелген. Естейсіңдер ме? Жас баланы аман алып қалғаным үшін. Мен тағы сердің, естілетін қаһары. Айта кетейік, Шымкент қаласы бойынша үш қызметкер қызметтік борышын атқару кезінде ерлікпен қаза болған. Олар Бақыт Алпысбаев, Жұлдызбек Есеналиев, Жомарт Сәрсенбеков. Нұргүл Жолымбетова, Ербол Махашев, Мадина Жаппарханова, Нарньюс.